Әкім бол, халқыңа жақын бол деген қанатты сөз бар ғой. Тарихы 90 тарау толғауға татитын, талай әфсана шежірелерге арқау болған ортағасырлық Сарайшықтың заман талабына сай келбетін айшықтауда, Сарайшық сапар орталығына лайықты шығыстық үлгіні беруде, құрылыс ішіндегі музейге қажетті өзгерістерді енгізуде 2021-2022 жылдары Атырау облысы Махамбет ауданының әкімі қызметін атқарған Ринат Бауыржанұлы Жанқылыштың еңбегі зор болғандығын айта өтуіміз керек. Ол өзінің қысқа ғұмырында Сарайшықты әлемдік деңгейдегі туристік айналымға айналдыруға зор үлесін қосқан болатын. Жас болса да көп игі істерді атқарып, ауданның экономикалық қатар рухани өркендеуіне аянбай атсалысты. Елім деген ер есімі ел есінде сақталады.